Ал Петропавлда қымбат көлігімен екі қызды соғып, оқиға орнынан қашып кеткен Ильяс Тарухин 4 жылға сотталды. Және ол 4 миллион тенге моральдық өтемақы төлеуі тиіс. Лексус маркалы автокөлігімен жылдамдықты асырып, қылмыс жасаған мойындағанымен мас болмадым деген еді. Осы апаттан соң қатты соққы алған бір бойжеткен қайтыс болып, екіншісі ауруханаға түскен болатын. Ильяс Тарухин бұлтыр күзде Петропавлдағы ударник кешеннің алдында екі қызды соғып оқиға орнынан ізін суытқан үшін айыпталған. Жол көлік апатынан бір қыз бірнеше дене жарақаттарын алса, Ксения Овсянникова 10 күн комада жатып қайтыс болды. Айыпталушы шекара асып, оған халықаралық іздеу жарияланған. Үкім кескен сот екі ай бойы омбы қаласында тығылған Тарухиннің кінәсін мойындап берілгенін ескермеді. Судья апаттан кейін қашуының себебі көлікте мас күйінде отырғанын жасырып қалмақ болды деп шешті. Ильяс Тарухин 4 жыл бас бостандығынан айырылады. Зардап шегуші Вольгенкаға 2 миллион тенге, Поповаға 2 миллион тенге, барлығы 4 миллион тенге моральдық өтемақы төлеуі тиіс. Сотта анықталғандай, Тарухин жол көлік апатын жасағанда белгіленген нормадан 4 есе жылдамдықты асырған. Ал 1 сағат бойы оқылған үкім кезінде марқұмның бұрынғы күйеуі есінен талып қалып жатты. Қайтыс болған Ксения Овсянникованың туыстары айыпталушыға жеңіл жаза берілді дейді. Деньги эти будут все, то есть если на квартиру хватит ребенку, то естественно будет куплена та сумма 985 тысяч, которая была дана, плюс эти по 2 миллиона сестры моей будут потрачены на квартиру ребенку. Либо в ипотеку возьмем, чтобы было жилье. Мы хотели, конечно, большего за смерть, за убийство. Я считаю, 4 года, ну так как суд посчитал. Ал Ильяс Тарухиннің адвокаты сот заңға емес, қоғамның пікірімен журналистердің ықпалына беріліп, шешім шығарды деп отыр. Данный приговор он был вынесен не на законе, а именно на общественном мнении, на средствах массовой давления, средств массовой информации. Будем обжаловать до последнего, пока не докажут, что приговор был именно законным. Ильяс Тарухин жаласын қауіпсіздік деңгейі ең төмен түрмеде өтеуі тиіс. Енді ол қоныс колониясына жеткізіледі. Ал үштен бір бөлігін өтегеннен кейін моральдық шығындар өтеліп, тәртібі жақсы болса, шартты жазаға ауыстырылуы мүмкін. Руслан Жасұланұлы, Данияр Сүлейменов, информбюро, солтүстік Қазақстан облысы.